БТГУ жауапкершігі шектеулі серіктестігі астықты сақтау, өңдеу және тазарту жұмыстармен айналысады. Кәсіпорында жиналған астықты сақтау сыйымдылығы 80 мың тонна. Вот, получается, вы объем закрыли уже, получается, 80 тысяч. Поэтому на площадке лежит зима, да? Да, поэтому на площадке лежит. Элеватордың аумағы 16-да 5 гектар. Кәсіпорынға күніне бидай, арпа, күнбағыс, сығыр, рапс, бұршақ және майлы дақыл сияқты 2000 тоннадан астам астық келіп түседі. Аталған өнімдер облысының барлық аудандарына жеткізіледі. Элеватор у нас сам 49,7. Жалпы сыйымдылығы 18600 тонна болатын 7 қойма бар. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде астық сыртта да жатыр. 33000 тонна қалдық шығарылды. Біз бұны ендігі жылы себетін боламыз. Кейін ауыл шаруашылығы министрі Қызылжар ауданына барды. Метронин жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бидай, рапс, сығыр сияқты дәнді және дәнді бұршақты дақылдарды өсіреді. Егіс алқабының аумағы 3000 гектар. А сколько гектаров всего земли у вас? У нас 3000. По кругу 40 центнеров по зерновым получили. Здесь 20 получается. 20, да. Серіктестік әр гектардан орташа 31 центнер өнім алған. Бүгінде егістікте орақ науқаны толықтай аяқталды. Первыми брали зернобобовые культуры. Жасымық әр гектардан 24 центнер өнім берді. Ал бұршақтан 20 центнер, рапстан 20 центнерден алдық. Жалпы жиын терімді тамыздың 20-сына қарай бастадық. Айта кетейік, бүгінде еліміз бойынша 23 миллион тоннадан астам астық бастырылды. Аснури Абдулла, Алихан Жақсыбаев, Тамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.